Бүгінгі тақырып қазақ хандығы. Қазақ хандығы 15-18 ғасыр аралығында өмір сүрді. Қазақ хандығының құрылу алғышарттары 15 ғасырдың ортасына қарай дешті қыпшақ аумағында әлеуметтік және саяси және этикалық үдерістер күшейіп, жаңа мемлекет бірлестігінің пайда болуына ықпал етті. Моғолстан, Әбілқайыр хандығы және де Ноғай ордасы секілді мемлекеттердің ішкі саяси қайшылықтары көбейіп, әсіресе Әбілқайыр хандығы ішкі тайпалар бір-бірімен қақтығысып билікке таласу кезеңінде Керей мен Жәнібек Әбілқайырда 1458-1465 жылдар аралығында бөлініп шығып, Шу мен Қозыбасы өңіріне орналасады. Ол Шу мен Қозыбасы өңірінде, бұл өңірде сол кезде Моғолстан ханы Есенбұға билеушісі басқарған еді. Сөйтіп Есенбұға Керей мен Жәнібекті жылы қарсы алып, сол жерден жер беріледі. Сөйтіп осылайша қазақ мемлекетінің алғашқы іргетасы қазақ хандығы құрылады. Тарихи Махмуд Хайдар Дулаттидің Тарихи Рашиди еңбегінде де дәл осылай жазылған еді. Қазақ хандығының құрылуы тек саяси акт емес, сонымен бірге этикалық тұрғыда қазақ халқының толық қалыптасуына ықпал еткен кезең болып саналады. Қазақ хандары және территориялық қалыптасу. Қазақ хандығының алғашқы билеушілері Керей мен Жәнібек. Керей 1458-1473 жылдар аралығында басқарса, Жәнібек 1470-1480 жылдары қазақ хандығының ішкі тұтастығын нығайтып, биліктің негізін қалады. Қазақ билігінің негізін қалады. Одан кейін Қасым хан 1511-1523 жылдар тұсында қазақ хандығының қуатын арттырды. Қасым ханның билігі Қазақстан кезінде қазақ жері Жайықтан Ертіске және Сырдариядан Балқашқа дейінгі территория аумақты алып жатты. Бұл кезеңде Қасым ханның Қасқа жолы атты заңдар жинағы жазылады. Сөйтіп Хақназар 1538-1580 жылдар аралығында Қазақстандағы ең ұзақ билеген хандар тізіміне кіреді. Және де одан кейін Тәуекел хан 1582-1598 дәуірінде қазақ халқы үлкен бірге түсті, үлкен бір саяси мәдениеттік деңгейге жете бастады. Сөйтіп Тәуке хан 1680-1718 жылдар аралығында басқарады. Саяси құқықтық тұрғыда кемеліне жетті қазақ хандығы. Тәуке ханның атымен байланысты жеті жарғы қазақтың мәдениетінің алтын қазығы саналды. Қазақ хандығының жері қазіргі Қазақстан аумағын қамтыды. Ұлы, орта және кіші жүз саяси одағы ретінде қалыптасты. Қазақ хандығының көршілері елдермен саяси қарым-қатынастары. Қазақ хандығының геосаяси жағдайы өте күрделі болды. Көршілері Моғолстан, Мауреннахр, Шайбани әулеті және де соңынан Ресей патшалығы, Қытайдың Цин империясы болды. Сөйтіп Қасым хан кезінде ең алғашқы Мәскеумен дипломатиялық қарым-қатынас бастайды. Сөйтіп Есім хан тұсында Бұхара мен Хиуа соғыста және саудада қатар жүрді. 17 ғасырдың ортасына қарай, соңына қарай Жетісу жоңғар мемлекеті күшейіп, қазақ хандығының зор қауіп төндірді. Тәуке хан мен кейінгі Абылай хан кезеңінде сол жоңғарлармен соғыс кезеңі болды. Сөйтіп Абылай хан Ресей мен Қытай арасындағы саяси дипломатиялық жағдайларды қалыптастырып, қазақ жерін біркелкі ұстап қалуға тырысты. Қазақ ханның сыртқы саясаты көршілермен берік және тату-тәтті өмір сүру, елдің ішкі тұрақтылығын қорғауға бағытталған болатын. Билер мен батырлар жеті жарғы. Қазақ қоғамында билік тек батырларға ғана берілген жоқ. Ол жерде билер болды, оның кеңесшілері болды. Билер болса, билердің қызметі елдің ел ішіндегі даулардың шешімі және заңды түрде әділдік пен заңды талап етті. Тәуке ханның тұсында Төле би, Әйтеке би, Қазыбек би дейтін 300-дің
үш биі болды. Солай жеті жарғы қазақтың дәстүрлі құқық жүйесінің жинағы. Онда мүлік дауы, жер дауы, неке, әскери міндет және де ел қауіпсіздігі секілді нормалар қамтылды. Зерттеушілердің айтуынша жеті жарғы заңы қазіргі Қазақстан заңнамасының тарихи бастауы болып та саналады. Ол жерде құқықтық мәдениеттің дамуына, қазақ хандығының құқықтық мәдениет дамуына зор үлес қосқан деп жазылған. Батырлар институты да елдің тәуелсіздігі үшін маңызды рөл атқарды. Мысалға Қаракерей, Қабанбай, Қанжығалы, Бөгенбай, Райымбек, Наурызбай батыр секілді жоңғар шапқыншылығы кезеңінде елдің қарсы күрес символына айналды. Олардың ерлігі халықтың ұлттық санасын көтеріп, елдік идеяны нығайтты. Қорытынды, қазақ хандығы қазақ мемлекетінің берік негізінен қалауған тарихи құрылым. Ол тек саяси бірлік емес, рухани, құқықтық және мәдени тұтастықтың үлгісі болды. Бүгінгі тәуелсіз Қазақстан және саяси мемлекеттік дәстүрлерінің бастауына да сол қазақ хандығы зор ықпал етті. Тарихи деректер мен ғылыми зерттеулер көрсеткендей, қазақ хандығының тәжірибесі ұлттық бірлік, әділдік және егемендік идеялардың бастауы, алтын өзегі болып саналады.